Арыс қаласындағы ауқымды жұмыс көлемі Түркістан облысы мен Арыс қаласының өз еншісінде болды. Теміржолшылар қаласындағы 7 секторда 100 үй бұзылып қайта салынды. Бұл жұмыстарға 600-ден аса құрылысшы жұмылдырылды. Теміржолшылар қаласындағы 7-ші сектор Түркістан облысы мен Арыс қаласына бекітілді. Бұл қаладағы негізгі орталық көшелер болатын. Мұндағы 14 көшеде 478 тұрғын үй мен 6 көпқабатты үй болды. Жұмыс ауқымы үлкен болғандықтан көмек беруге жұмылдырылған құрылысшылар саны да берілген міндетті мерзімінде орындауға оң ықпалын тигізді. Жаңадан 100 тұрғын үй салынды, 378-і жөндеуден өткізілді. Бүгінгі таңда осы жұмыстарда 25 компаниялар болды, құрылыс компаниялары. Онда 630 қатарда жұмысшылар, 60-70 техникалар болды. Атқарылған жұмысқа жергілікті жұрттың көңілі толды. Қиын сәтте көмек қолын созғандарға айтар алғысы мол. Еліме осы көмектескен, атсалысқан барлық қазақстандықтарға алғысымыз шексіз. Барлық жағдайда көмек берілді жатыр бізге. Халқыма, елбасымызға, президентіне бәріне рахметіміз, алғысымыз шексіз. Рахмет айтамын. Бақытгүл Меңгілбекова орталықтағы Ергөбек көшесінің тұрғыны. Түркістан облысының әкімдігіне айтар алғысы зор. Таяу күндері үйі толықтай пайдалануға беріледі. Мынау жарылсан кейін үйімізді жөндеу несі жақсы өтіп жатыр. Сырты бітті толық. Енді іші шамалап қалды, ішін неғылып, жағып жатыр, шпатлевка жасап жатыр. Сол біткесін, төбесін полын неғып кіреміз, Құдай қалса бір аптада деп отырмыз. Жалпы алғанда 9 жылдың торабындағы шаһарды қалпына келтіру жұмыстары 98.5% орындалған. Таяу күндері қалған жұмыстар толықтай аяқтауға күш жұмылдырылып жатыр. Нұрмахан Кенжехан, Әли Мәлік, Садыр Абдыманов, жаңалықтар, Арыс қаласынан.